Ал, достар, в общем-то, мына жерде бізде скидка болып жатыр екен, осы 1 сентябрьге дейін жалғасады. В общем-то, жеге, мынаны қараңдар, өте керемет. В общем-то, каналға смело тіркеліп, подписаться етіліп, және де, в общем, астында бір канал бар, соған міндетті түрде, Мико қыз деген канал бар, соған міндетті түрде подписаться етілеміз және де біздің ВК орнымызға подписаться етілеміз. Және 1 сентябрьге дейін, в общем, нормально лайк, осы видеоға 60 лайк басайық, и потом 1 сентябрьге дейін сендерде уақыт бар. Міне, мыналар, в общем, 75% болып отыр екен. В общем, 75 кристалл, 50% скидка болып жатыр, оның барлықтарың білетін шығарсыңдар. И потом сендер асты үсті комплект везде болып ала аласыңдар және мегалитті де асты үстімен ала аласыңдар. Жеге, өте керемет болып жатыр. В общем-то, мынандай шалбар 150, негізі 300 алмас, осыны да подаркіге ала аласыңдар, жеге. И потом мынандай шаш та беріліп жатыр десек те болады. В общем, мынандай өзіне әдемі прическалар 150 алмазға беріліп жатыр. Давайте, жеге, осыны ұтып алуға тырысайық бәріміз. Астына «топовый, топовый» деген комментарий жазып кетейік. Және де, жеге, міндетті түрде видеоны өткермей, секунд секундымен қарап өтейікші. Менде просмотр өте көп, бірақ қаралым өте аз, в общем, минута времени просмотр өте аз, себебі сендер осы видеоны көріп, басын ғана көресіңдер, до конца көрмейсіңдер. До конца соңғы жақтарында керекті ақпараттар айтып, анау мынау айтып жатырмын, қалай ұту керек жолдарын. Видеоны сондықтан соңына дейін өткермей көреміз. Және де мынандай киімдерді ұтып алуларыңыз, сендерде шанстар өте көп болады, жеге. Сондықтан арнамызға жазылып, колокольчикті міндетті түрде баса кетіңдер, колокольчик басып кетіңдер, жеге. Сол колокольчик басылып, және біздің астында бір канал бар, соған жазылып, және де біздің, так, менің ВК группама жазылып кетіңдер. ВК группама репост, анау мынау, в общем-то, жазсаңдар болады қызықты сәттер, Гаренадағы сол қызықты сәттерді мен міндетті түрде шығарамын. Ал все, онда біз видеомызға кеттік. Давайте, жеге. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ. Және де, жеке, мен өз каналымда бүгін алдыңғы тайный магазиннен тонаған, сол, в общем, содан алған джекпоттарымды құртатын боламын сендермен бірге. В общем, видеода болса и және де, жеке, қазірден, в общем, пауза басып, түседі, түспейді, өз, в общем, ставкаларын жасап кетсеңдер болады. Және де, жеке, міндетті түрде каналға подписаться етіліп и жанынан шыққан колокольчикті міндетті түрде басып, «все» деген сөзге қойып кетіңдер. Және де менің жаңадан шығып жатқан видеоларымды жіберіп алмайсыңдар. В общем-то, сол, жеке, міндетті түрде каналға подписаться етіңдер, подписаться етіңдер. Давайте, мен күте тұрамын. Давай, бір, екі, үш, давайте. Сендер каналға подписаться етіп үлгерген шығар ма? Ал все, онда біз өз видеомызға кеттік, жеке. Так, жеке, міне, біз өзіміздің оружейный джекпотқа келдік. Осы оружейный джекпоттан бастаған жөн көрдім. А, жоқ, мен золотой джекпот алдым. Баг дей ма, осы істейтін шығар, білмеймін. Осындай бір бір басып айналдырып жіберейік. О, загрузка болып жатыр. И енді лаки 52. Ну, как обычно, маған дым түспейді. Ал кеттік, оружейный джекпот көрейік. Ал, бисмилля рахмани рахим деп бастайық. Ал все, бірінші попыткамыз көрейік, біреуді басайық. Оны бірден ашсақ, а то қызық болмай қалады. Все, лаки бір болып тұр бұда. Все, кеттік, айналдырып көрейік. Ну, бізге авиапосылка 3 дня дейді. Ну, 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 жетон охотник дейді. Кеттік, тағы бір шансымыз. Все. Йо, бәрі жетон охотник анау беріп жатыр, карточка беріп жатыр бәрінен. Тағы карточка. Йо, жеге, давай, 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 давай. Тыңдашы, бүйтіп эмоция жасап тастайық. Былай, былай, потом осы жүзеге асады дейді, осы істете тастайық. И потом енді, ну, мынаны айналдырайық, и потом өтіп шығамыз. Мында қояйық. Ал все, не беріп жатыр бізге? Кетті, фиолетовый команда игрок болсын, асты түсті, бірақ менде бар. И так, келесі шаг попыткамыз бізде тағы, ну, фрагмент бізде. Неден де шықты, алып алайық, тағы айналдырайық. Ну, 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 ну. Давай, давай, давай. Давайте, жеке, дәл осы жерден айтып, ставка жасап кетіңдер маған. Осы екеуі түсе ме, түспей ме, мыналар үшін. Осы жерден пауза басып деп кетіңдер. 100% түседі деп тұр. В общем, менде мына 8 түсіп екен дегенше, менде түсу керек ол, міндетті түрде, жеке үшін. Дәл осы жерден жасап кетіңдер, мен түсіремін. Все, кеттік, шанс. 7 шанс бар бізде бұдан бөлек. Я, ну, граната, ну, нормально, граната. Алдын алмаған затымды беріп жатыр. Ну, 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 ну. О, мына қызды кім берді? Так, нормально, ничего. Все, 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 кеттік, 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 давай. Граната, скин. Все, бізде қалды, оружие алайықшы. Давай, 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 оружие беріп қалар мүмкін. Навсегдаға. Мен скар өте қатты қалап жүрмін осы скарда. Сканер дейді, 3 дня. И бізге дым бермейді, как обычно. Ну, бірдеңе бере қойсай, Гарена. 10 берді, ой, не істеймін мен оны? Гризон дейді, сол берді. Так. Айналдырайық. Ну, вообще керек емес заттар беріп жатыр маған. Не қыламын оларды мен? Давай осы екі наборды бер, наборды. Фрагмент дейді, ойбай, Гарена. Все, соңғы попыткамыз енді, түссін енді. Жеге түссін, давай. Дым түспейді. 100% түседі деп қойды, бірақ маған түспеді. Өтірік бұл. Болмайды. Все, оружие үш попыткамыз бар, кейін көріп. Соңғы рет. Үш ақ попыткамыз қалды, жеге. Уху, не істеймін мен бұларда, леу. Оружие берсе, навсегда тым болса. Дым бермейді ғой өмірі. В общем-то, жеге менде мүлде жол болмады. Өте обидно бұл вообще. Айтаман, обидно. Так, менде міне кастер 12 күн, авиапосылка 3 күн, картастрон 6 күн, алты жетон охотник 9 күн, сканер бізде 3 күнге түсті. Үшінші менде жол болмады вообще, 0-0-0. Болмады, нашар, нашар, үшінші. Андай лутбокс аша салайық па, ничего. Бұл жол болмады енді, обидно. Так, мен андай бір қат не бар екен, маған обмен жасайтын. Кетейік. Так, ну, бүгінгі біздің, в общем, осы джекпот осылай болды. Почти болды. Маған вообще ұнамады, өзім көңілімнен шықпады джекпот. Тым бермеді. Ну, мыналарды алып алайын ба? Екеуін алып болады екен мен. Өйстіп. Ну, болмайды, алмақ болса алайық. Мына жерден оружие шықса қашан шығады екен? Сол кезде де бір видео түсіріп тұрса. На скоротка жинаймын, общем-то. Болды, скоротка жинаймын. Так, міне де менде тағы 8 купон жиналып қалады алдыңғы видеоны. Так, міне, алдыңғы айналдырғанымызда түспеп еді, мен мынау түсіп қалар, көрейік енді, давайте. Те, бірінші попытка, давайте смело лайк басып отырайық, жеге. Алдыңғысында маған дым түспеген еді, енді осы жолы түсетін шығар деп айналдырып отырмын енді. Түсіп болса болар еді. Все, айналдырайық. Вау, мынау не деген әдемі жігіт, мынау не деген красавчик. Мынаңыздар, жеге, үшін лайк басқан каждый подписчигіме осындай бұйырсын осы жігіт. Өте әдемі екен енді, қараңдаршы, жеге. Өте әдемі. Мына екеуі маған түссе, енді арманым жоқ еді десем де болады. Қазірше, қазірше ол бірақ. Все, көрейік. Так, келесі екінші попыткамыз, жеге. Так, ну, түспеді. Тап түсті, бірақ ол менде бар. Так, ну, қайтадан. Түх, не деген красавчик мынау. Давайте, мен красавчик подписчиктеріме дәл осы красавчик болып отырып, подписаться етіліп, колокольчиктарын басып, лайктарын қойып отырған шығар деп ойлаймын. Смело лайк, давайте, жеге, лайк басып отырайық. Және де мен ұйымдастырып жатқан без львов, в общем, анау мынау шарттарды орындап, ұтып алып отырсыңдар. 150 алмаз құр жерде жатқан жоқ. Давайте, жеге, міндетті түрде қатысып кетіңдер. Шарттар өте оңай, бір екі шарттарды орындайсыңдар, и потом болды, все, сендерде ұтуға шанс өте көп. Каждый видео сайын шығарып отырамын, оны уәде етемін. Сендер мені қолдап, лайктарың смело басып отырсаңдар, мен каждый видео сайын сендерге, сендер үшін шығарып отырамын міндетті түрде. Так, не дейді мынау жігіт, құдай ау? Ой, все, кеттік. Соңғы попытка бізде. Алмаз дейді ол. Түх, 54 дейді. Мынаны айналдырып жасайық. Лафест дейді, әлі түспеді маған. Лафест ма, не мынау? Нағыз мен әлі түсіре алмадым, жеге, общем-то. Отырып отыр, нағыз та түсіре алмадым. Давайте, лайк басыңдар. Сендер лайк баспайсыңдар че то. Лайк бассаң, түспей жатыр осы ше. Сендер лайк басыңдар, міндетті түрде түсетін еді алдын лайк басып жүретіндер. Давайте, смело лайк, жеге, лайкпен қолдаңдар. И мен потом сендерге розыгрыш, приз дегендерді аямай, в общем, сендерге, сендер үшін бәрін алып беретін боламын. Сендер үшін бәрі, жеге. Сендер мен үшін деп лайк басыңдар, коммент, топовый комментарий жазуды ұмытпаңдар. Және кімге не түсті, өз пікірлеріңді бөлісіп отырыңдар астыға. Және де мен ВК группам бар астына. ВК группама өздерің Free Fire'да қызықты сәттеріңді жіберсеңдер болады. Free Fire туралы, в общем-то, бәрін міндетті түрде шығарамын, міндетті түрде шығады ол, шықпай қалмайды, егер де қызық болса. Ал былай пиар, анау мынау болса, шықпайды ол, өте қатаң түрде сақталады. Түх, 24 сағат дейді. Навсегдаға берші, навсегда, навсегда, дай-ка навсегда. Ой, мынау да шайды өтеді бар ғой. Все, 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 соңғы попыткамыз, жеге, в общем-то. 11, в общем-то, болмады, жеге, в общем, болмады. Сау болыңыздар, достар. Сендермен болған Рико KZ. В общем-то, джекпот айналдырып туғанша көп заттар дым түспейді десем, в общем, быт болды. Сендермен болған Рико KZ. Каналға смело подписаться етіліп, қасында колокольчикті басып, және де смело лайк. И потом, жеге, міндетті түрде астына қатыса кетіңдер. Біздің басына, видеоның басында айта кеткенімдей, сол жүлделер, в общем, 150 алмазға кез келген зат сұрай аласыңдар менен, сол заттарды подарить етемін. Ең топовый комментарияны жеңіп алған, в общем, топовый комментарий жазған балаға беретін боламын. Сондықтан смело лайк, в общем-то, давайте, сау, жеге. Сендермен болған Рико KZ.